Al Ауғанстанда жергілікті сарбаздар мен НАТО әскерінің арасында атыс болды. Қақтығыс салдарынан екі жақтан бір-бір жауынгерден қаза тапқан. Халықаралық әскери одақ өкілдері оққа ұшқан шетелдік сарбаздың қай елдің азаматы екенін ашып айтпай отыр, бірақ ауғандық дерек көздері марқұмның америкалық екенін алға тартады. Атыс Нанкархар провинциясында болған, әзірге қақтығыс себебі белгісіз.